бұдан басқа ештеңе ойлап тапқан жоқсыңдар ма? Мұнқыр 5-ші дубль. Мен жалпы қозғалыс адамымын. Автосаяхат туралы аяқталмаған жобаны жалғастырғым келді. Бірақ арнада бірдеңе ауысып, уәде етілген жаңа маусымды күтпей деді. Баршыма, мен бәрін естіп жатырмын. Дубль 1, сын 1. С тобой говорить. Біздің студияның саяхат туралы жобаларында жұмысты жалғастыра отырып, мен үнемі жаңа нәрсе іздейтінмін. Студиялық бағдарламалар, бірден айтайын, ол қатарға кірмейді. Әріптестерімнің жаңа жобаларын қайта қарап, өзім үшін ештеңке таппадым. В конце концов, мы собрались все вместе, и я предложил им принять... Ақыр соңында мен барлығын жинап, біздің медиа ортада жаңа жобаға шақырдым. И тот проект... Уақытша пилоттық нұсқасын көрсеттім. Басында қатыспайын деген, сценарий жазалмайым, бірақ маған Джордан, жай ғана бастап көрш, арғырай белгілі болады деді. Солай басталды. Менің әкем зейнетке шыққанға дейін күш құрылымдарымен тікелей байланысты болды. Содан болар мен бала кезімнен әскерге барып, қару ұстап, офицер болуды армандадым. Көріп отырғаныңыздай, армандар орындалады екен. Программ связанных с армией в Казахстан. Қазақстандық медиа саласында әскермен байланысты бағдарламалар көп. Көптен бері қалыптасқан түрге жаңа нәрсе енгізу әжептәуір оңай шаруа емес. Біздің жолымыз болды және Еларна телеарнасына жаңа жоба жасадық. Формат. И мы стартанули. Негізі бұл оңай жұмыс. Американдықтар айтпақшы easy money. Әскери бөлімге келесіз. Бұған дейін министрліктегілермен хабарласып, сұрақтар тізімімен оған жауап нұсқаларын бекітіп аласыз, рұқсаттама куәліктерін көрсетіп, бағдарлама дайын деп есептеңіз. Жатталған жауаптар патриоттық көзқарас. Қуанышты әскери қызметшілер мен қанағаттанған командирлер. Шеру алаңында немесе артқы жағында техниканы көрсету мінсіз формула. Ал біз басқаша бастадық. Сүрлім басталанға дейін бір жыл бұрын жүргізушінің дайындығы жүрді. Менің ойымша жүргізуші күш құрылымдарының алдында ұятқа қалмау үшін тиісті деңгейде болу керек. Әріптесім екеуміз жаяу әскер бөлімшесінің жауынгерін даярлаудың толық курсынан өттік. Я-я, біз екі жүргізуші едік. Бастапқыда бағдарлама екі тілде шығады деп жоспарланған болатын. Біздің дайындық деңгейіміз жақсы болғаны соншалық, әскери бөлімшелер біздің түсірілім тобымызға таң қалды. В центре сюжета две девушки. Оқиға орында екі қыз. Дәлірек айтсақ, біреу ақ. Негізгі идея барынша көп әскери мамандықтарды игеру. Әскери қызметшілермен ел қорғау. Вместе с ними разделит военнослужащие срочные службы. Жүргізуші ретінде белгілі қазақстандық медиа тұлғалар бола алмайды. Бұл біздің продюсердің шешімі.
Ол көрерменнің бағдарлама барысында белгісіз бір қызбен танысып, онымен бірге әскери қызметтік жолды өтуі керек деді. Мне повезло работать в таком. Маған Джорданмен бірге осындай барлық жағынан қиын жобада жұмыс істеу бақыты бұйырды. Негізі шын есімі Жадыра Ғабдылаева. Мұның бәрі мен туралы. Жалпы менде режиссер іздеген барлық қасиеттер бар екен. Керемет түйсік, талант, жұмыс істеу шапшандығы. В итоге они все согласились. Вернее, я заставил их согласиться. Ақыр соңында барлығы келісті. Келісуге мәжбүр болды. Студийных. И согласиться они просто не могли. Они все согласились. Нәтижесінде Исатай нақты қазіргі уақыт режимінде түсіруді ұсынды. Бір сөзбен айтқанда менің әрбір қадамым, әр сөзім мен қозғалысым таспаланып, болашақ бағдарламаның бір бөлігіне айналды. Оқ бар ма? Бар. Берші. Сен арқалықты кісі ма? Иә, арқалықты кісі. А, ашарашының атың кім? Менің есімім Әли. Әли. Қызың күтеді ма? Иә, күтеді. Полноценной съемочной группы у нас не было. Бізде толық түсірілім топ болған жоқ. Сондықтан оператор екеуміз екі камерамен қаруланып, жүргізушімізді бір секундқа да қалдырмадық. Алдымен мен камераны алып жүремін, содан кейін әскер жүк көлігі бұрылыстан шығып, түсірілім бағытын өзгертеміз. Исатай көліктен секіріп түседі, 400 метр асып дронды жібереді. Осылайша түсірілім үздіксіз жүрді. А съемка продолжается в итоге. Исатай выпрыгивает из машины, бежит 400 метров для того, чтобы запустить дрон и не попасть в кадр. У вас мать дембельский каша, ладно? Джо-джо. Просто... Джейхан. Я сейчас заложусь. Ты не делал дрон? Это лучшая роль. А дрон съемка в такие бутылки? Әдетте, әсіресе студиялық түсірілімдерде қателесуге құқыңыз бар. Техниктер қайта жазады. Қажет емес бейнені алып тастайды. Қажет болған жағдайда тағы бірнеше рет қайталау мүмкіндігі бар. Тек біздің жағдайда емес. Я понял, да. Стреляй! Байқағаным, уақыт өте келе Джордан әскер тұрмысына еніп кетті. Камераны байқамай, бас операторды тыңдамай, сарбас сияқты боршын өтеп жүрді. Она просто служила вместе с солдатами. Унесь. Смирно. Направо. Сага, марш. Қарапайым монтаж бәлкім сол бір әсерге жеткізе алмайтын шығар. Үнемі қозғалыс, үнемі жүгірем де жүрем. Нужно было планировать все заранее. К примеру, на тревел съемках... Барлығын алдын ала жоспарлау керек еді. Мысалы, тревел түсірілімінде әр қайсымыз қандай жер, ауа райы, түсірілім жоспарын білетін едік. Ал әскери құпиялық режиммен барлық қиындықтарды оңға көбейтуге болады. На 10.
Мені, менің бөлімшеммен бірге полигонда орналасқан жерге алып келді. Маңдала, тіпті өсіп тұрған шөпте жоқ. Сол жерде біз әрбір қатысушы үшін мәтінді, сценарлық жағдайды ойластырып, түсіріп кете береміз. Алдымен қозғалысты ойнаймыз, барлық көріністерді жаттаймыз. Содан кейін дауыстап оқимыз. Сүрлім кезінде өзгерістер енгіземіз. Сонда да, соңында басқаша болып шығады. Это помогало определить, сколько. Бұл бізге А нүктесінен Б нүктесіне дейін жол уақытын анықтауға мүмкіндік беретін. Қару-жарақпен, сүрлім жабдықтармен, жаздың ыстығында. Күннің соңында өзіңді әуесқой театрдың актері ретінде сезіне бастайсың. Сценарий жолда дүниеге келді. Және бәрі әлі жиналмаған бағдарламаның ырғағына айнала бастады. Біз ол жерде шығармашылық адам емес, кәдімгі сарбаз болдық. Біраз қиналдық. Біз орынды, декорацияны үнемі талқылап отырдық. Егер бос снаряд қораптарын декорация деуге болса. Түрлі нәрсені ойлап, кесіп тастап, оңтайлы шешім іздедік. Чтобы придумать и снять какую-либо сцену. Кез келген көріністі ойлап табу, немесе түсіру үшін сюжеттік желіні түсіну керек. Егер бізде көрініс болса, жалпы сюжеттік жол болған жоқ. А вот всего остального у нас не было. Бүкіл процесс әртүрлі қызметтермен келісуге байланысты болды. Заявка на холостые. Бос оқ-дәрілерге өтінім РАФ қоймаларының қызметі арқылы ресімделеді. Және таразда қол қойлады. Ал біз Алматыдан 120 шақырым жерде тұрмыз. 120 километр от Алматы. Полигонға рұқсат тек құрлық әскерлерін басқарудың келісімімен ғана жүзеге асырылады. Ал олар ел ордада. Ұялы байланыс жұмыс істемейді. Интернет туралы тіпті айтпасам да болады. питание бойцов это вообще жауынгерлердің тамақтануы бұл жалпы фантастика шегіндегі оқиға. Біз күнделікті рационды алу үшін 2 күн жұмсадық. Нәтижесінде 3 тәулік әртүрлі келісімдерге, хат алмасуға, түсіндірулерге және әскери бөлімшенің әртүрлі кабинеттері бойынша жүгіруге жұмсалды. Многие командиры, глядя на наши метания. Көптеген командирлер біздің жанталысқа таң қалатын. Жаңа нәрсе ойлап табудың керегіне үйреншікті алаң бар. Сол жерде бәрі сияқты түсіріп, бастарыңды қатырмаңдыр. Солай тез аяқтайсындар деген. Какие не ищут никаких приключений и острых ощущений. Делайте как все. Быстрее закончите. Біз ерекше болғымыз келді. Сондықтан түсірілім орнын ауыстыру бізде орта есеппен 2-3 күн орын алды. Бұл демалыс және мереке күндерін қоспағанда. Сен ол кісілер паровни қойып қойсайшы? Паровни онда былай тұрсын да? Былай деп қойсайшы, мен сияқты сенесіңдер деп мініп аласыңдар кетесіңдер. Жоқ, ол кезде жанында тұрған дұрыс емес па? Мына жерге тұршы. Вы вот так встаньте. Если бы все нервы. Егер біздің бас оператор сол жерде өртеп жүрген барлық нервті килограммен өлшуге болатын болса, онда бір түсірілім күні 1000-ға тең шығар. Негізі 2 тонна. Пишем. Кошмар, пулемет пуста. Еще раз. Не имею представления, как выглядит. Келесі орын қандай болатынын білмегендіктен сарбаздарды жинап, олардан сұрап, ақпарат алып, диалогтар жазыла басталатын. Мысалы, пулеметшілер туралы бағдарламада траншеяның шамамен ұзындығын есептедік. Себебі ол сахнаның ұзақтығына сәйкес болу керек еді. Ал бізді апарған жерде тіпті траншея да жоқ. Фиаско. Занавес. Біздің елігімізде нөлден бастап құрған жер учаскелері болды. Әділет пен Исатай осы дәптердегі барлық нәрсені
сахна схемасын суреттеді. Идея бойынша бәрі шынайы және органикалық көрінуі керек. Кез келген жағдай жүре шешілді. Неге сіздер көп жүресіңдер? Өткеніміз пехотамыз. В нашей программе мы как... Біздің бағдарламада біз интерьер түсірілімімен мүмкіндігінше аулақ болдық. Көбінесе табиғат және бірде-бір орын қайталанбайды. Табиғи түсірілімдердің көптігіне байланысты біз ауа райы мен тәулік уақытына тәуелді болдық. Для начала я понял, что... Мен ешқандай жағдайда жасанды жарықтандыруды пайдалана алмайтынымды түсіндім. Біріншіден бізде бұған уақыт болмады. Екіншіден бізде бұл құралдар болмады. А во-вторых, у нас просто не было этого оборудования. Болғанның өзінде қолданбаушы едік. Мен кедергілер жолағымен жүгіремін. Сен, яғни оператор, қасында жүгіріп 360 градусқа түсіресің. Бұл шамдарды орналастыратын жер де жоқ, және қарапайым қуаттандыратын ештеңе де жоқ. Электр қуаты тек біздің камералардың батареяларында ғана болды. Если мы начинали снимать сцену в паспорт. Егер біз бұлтты ауа райында бастасақ, бұлтты ауа райында түсірілім аяқталу керек еді. Бірақ әдетте бұлттар кетіп, күн шығып, түсірілімді тоқтатуға тура келетін. Қатысушылардың әрқайсысы үнемі аспанға қарап отырды. Продюсер, оператор, сарбаздар, тіпті бізбен бірге келген офицерлер де бұлттарды бақылап отырды. Күн бұлттың астына жасырылғаннан кейін қызу жұмыс басталды. Барлығы тездетей қазір қайтадан басталады деген айғай пайда болды. В общем, мы предполагали... Біз ойладық. Министрлік жарайды деді. Бірақ Астанада келіскенімізге қарамастан ауа райының өз жоспары болды. В Астане. Ал етіктер сенерген 10 километр әл жүргірік. Рахмет, тракторшы мырза. Жалпы бағдарлама бізден басқа ешкім түсіне алмайтын бір тұтас дүниеге айналды. Әділет ойлап тапты, Исатай бейнеледі. Ал мен ортасында болдым. Қалай шыққанына баға бере алмаймын, бірақ үлкен бір тәжірибе болды. У нас есть сцена, где по горной... Бізде тау жолында түнде Джордан барлау тобының құрамында өздеріне бөлінген участкіні күзететін көрініс бар. Жарықтың жалғыз көзі жылдам қозғалатын бұлттар үнемі жауып тұратын толық ай. Ай сәулесі түсіруге мүмкіндік берген кезде белгілі бір қашықтықты өтіп, белгілі бір сөздерді айту керек болды. Жарықпен көлеңке ойыны біздің астындағы жол өздігінен қозғалатындай елес тудырды. Бұл бір қорқынышты фильмдердегідей ерекше көрініс болды. Мен автоматты қолыма қысып, назар аудармаға тырыстым. Бірақ тау, түн, аспан бұның бәрі миды жарып жіберді. Қаз басыңа жүрем, қойш! Джордан невероятно изобретательный. Джордан керемет тапқыр, және сценарийді өзгертіп жібереді. Тіпті балдарға да сөйтіп үйретіп қойған. Түнде полигон аумағындағы тау жолмен ешкім жүрмейтін. Түсірілім басталмағанша. Пока мы там не устроим съемку. Бұл қателеспесем үшінші дубледі. Мен үнемі сөздерді ұмытып кете бердім. Сол уақытта арамыздан бір көлік шыға келді. Они просто спрятались. Олар бәрі көліктің шамынан тығылып қалды, және бұл бағдарламаға кірді. Машины, и это вошло в программу. Кейін белгілі болғандай, бұл бізді бөлім бойынша кезекші іздеп келген екен. Тексеруге келіп, бізді таппай қалды. Кейінірек әрине бәріміз таяқ жедік. Дегенмен кадр керемет шықты. Мы хотели создать программу. Біз ештеңеге құсамайтын бағдарламаны шығарғымыз келді. Бірақ жолымыз болмаған сияқты. Толық мақсатымызға жете алмадық. Сау болыңыздар. Біз шығарып қойған бағдарламаларды көріңіздер. Және күш сіздермен бірге болсын. Те программы, которые мы уже сняли, и да пребудет с вами сила.